Теректі ауданының шаған ауылында шырайлы кездесу өтті. Аудан әкімімен жастар жүздесіп, ауылдықтарды толғандырған мәселелерді талқылады. Оның ішінде елді мекенде мәдениет және спорт нысандарын салу, жастарды баспанамен, бөбектерді балабақшамен қамту өзекті күйде. Келесі сюжетте. Шаған ауылындағы іргелі ауылдық округ. Мұнда тұратын 4000-нен астам адамның 3-тен бірі жастар. Оларды мазалаған мәселелер де аз емес. Солардың бірсыпырасы аудан әкімімен кездесуде көтерілді. Әсіресе балабақшаның жоқтығы жас отбасыларға қиындық тудыруда. Осы ретте әкім бұл түйткілдің биыл шешілетінін атап өтті. Сондай-ақ баспанамен қамту, мәдениет үйін салу сияқты сұрақтар қойылып, нақты жауап алынды. Бір спорт залы болса деп, спорт залы бар жалпы. Бірақ 7.5-ға дейін оқушылар оқиды. 7.5-ден 8.5-ға дейін оқушылар тренировка жасайды, 9-ға дейін, 9-дан кейін, 10-11-ге дейін ауыл жастары. Сіздерге бөлінген қаржыны облыс әкімдігі айтқан, бірінші кезекте Шалғайда жатқан аудандарға береміз деп. Сондықтан мына бөкейорда, Жәнібек аудандары бойы салынады деп жаңа өз сөзімді айтып кеттім. Біз оларды күтетін болсақ, біздер қысқаның қасында біз ең соңғы боламыз. Сондықтан жобаны жасап алып, инвестор іздесек, біздің қолымызды ешкім қақпайды. Сол кешікпайды механизм дейді ғой. Жүрген жерімді іздеп жүрейік. Мен өз кезегімде іздейін. Подстепный мен шағанға салуға инвестор табуға болады. Бұл күні кеше ғана осы жағдайын тағайындалған облыс әкімінің бірінші орынбасары Али Искалиевтің осы әңгіме болды. Бізде осы бағытта сұхбаттасқан болып, біз инвестор табуды ол кісіге тапсырды. Бүгінде ауыл жастары қоғамдық өмірге белсене араласуда, оның ішінде білім, өнер және спорт саласында жеткен жетістіктер мол. Соңғы кезде елді мекенде еріктілер ісі де кеңге қанат жаюда. Нұрсұлтан Назарбаев айтқан болатын, жастар жылында осы волонтерлікпен, яғни қайырымдылықпен айналысқан жастарға 30% үстемақы жоғарыланады деп. Сол себебі біз қазіргі таңда жастарымызды қайырымды іс жасауға және қайырымды іс ол сауап екенін ұмытпауға шақырамыз. Жастар үйіне бару бізде болашақта ойымызда бар. Және Толғанай есімді кісіге біз өзінің яғни кредитін жауап берген болатынбыз. Сонымен қатар біз ол кісіге үй жағынан көмек бердік. Белсенді жастар, жас мамандар, дипломмен ауылға бағдарламасының қатысушылары тарапынан көтерілген әр мәселені аудан басшылығы назарға алып, шешу жолдарын қарастырмақ. Рауан Дәлей, Алтынбек Тынышқалиев, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.